Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі біздің Қазақстан тарихынан өтетін тақырыбымыз 19 ғасырдағы мәдениеттің дамуы. Жалпы біздің бүгінгі мақсат салт дәстүрлер мен әдет-ғұрыптардың құндылықтары мен маңыздылығын анықтау, халық ауыз әдебиеті мен музыка өнері туындыларының тарихи дереккөзі ретінде құндылығын бағалау. Енді балалар, мен алдымен сіздерге білімнің сайт арқылы бейне материал көрсетемін, және соған қарап отырып біз қазір конспект жазамыз. Он 19 ғасырдағы музыка өнері жайлы не білесің? Қандай музыкалық аспаптар болды? 19 ғасырда өмір сүрген ақындар туралы не білесің? Сұрақтарға жауап берейік. 19 ғасырдағы музыка өнері жайлы не білесің? Музыка өнері қазақ халқында ертеден бар. Қазақ өнерпаздары сан алуан музыкалық аспаптарды игеріп, тамаша ән шығарған, күй тартып, жыр толғаған. Қандай музыкалық аспаптар бар? Халық тұрмысында 50-ге жуық музыкалық аспап бар. Атап айтсақ, домбыра, сыбызғы, дауылпаз, аса таяқ, қобыз, жетіген, шаңқобыз, даңғыра, тағы басқалар. 19 ғасырда өмір сүрген ақындар туралы не білесің? Қазақ даласынан шыққан әншілер мен күйшілер халық арасында көп жүріп, елдің мұңын мұңдап, жоғын жоқтаған. Қарапайым халықтың арман тілектері мен мақсат мүдделерін тереңірек түсініп, оларды әндер мен күйлеріне қосу арқылы халыққа жеткізген. Олар қарапайым халық пен хан сұлтандардың арасында дәнекер болған. Қазақтар ел аралаған әншілерден әр елде болып жатқан жаңалықтан хабардар болып отырған. 19 ғасырда өмір сүріп, қазақ даласын сазына бөлеген Құрманғазы, Тәттімбет, Дәулеткерей, Біржансал, Ақан Сері, Жаяу Мұса, Ықылас сияқты ұлы өнерпаздардың шығармашылығынан сол кезеңнің ән күй өнері туралы білеміз. 19 ғасыр қазақ ән өнерінің алтын ғасыры болды. Қазақтың ән өнерінің ерекше дамыған мекені Көкшетау, Баянауыл, Қарқаралы сияқты табиғаты көркем, қасиетті жерлер. Күй өнері орындау мәнері мен орындаушылық дәстүрінің сан алуандығымен ерекшеленеді. Күйлер төкпе және шертпе болып екіге бөлінеді. Қазақта Боғда Қараұлы, Құрманғазы, Тәттімбет, Дәулеткерей, Қазанғап, Ықылас сынды атақты күйшілер болған. Мысалы, төкпе күйдің шебері Құрманғазы Сағырбайұлын күй атасы деп те атаған. Оның Ақбай, Ақсақ киік, Түрмеден қашқан, Сарыарқа, Кішкентай, тағы басқа күйлер. Балалар, Құрманғазының еңбектерін дәптеріңізге жазып аламыз. Ақбай, Ақсақ киік, Түрмеден қашқан, Сарыарқа, Кішкентай. Мұра ретінде бізге жеткен. Құрманғазының Сарыарқа күйі тыңдаушының қиялын ұлан байтақ далаға жетелейді. Дина, Сүгірәлі, Шора сынды атақты күйшілер Құрманғазыны ұстаз санап, дарынына бас иген. Тәттімбет Сарыарқа жеріне шертпе күйдің тамаша үлгісін таратқан күйші. Оның күйлері жұмсақ, ерке, назды, көңілді келеді. Солардың ішінде былқылдақ, сылқылдақ, қосалқа күйлері ерек. Тәттімбет жазып аламыз. Былқылдақ, сылқылдақ, қос алқа. Жазып аламыз. Ерекше сазда. Тәттімбет 40-тан астам күй шығарған сазгер. Дәулеткерейдің Жігер, Бұлбұл, Керілме күйлері лирик. Дәулеткерейдікі Жігер, Бұлбұл, Керілме. Жазып аламыз. Жігер, Бұлбұл, Керілме. Лирикалық нәзік, сырлы, әсемде ырғақты туындылар. Желдірме күйі халықтың дәстүрлі ат жарысын бейнелейтін екпінді де әсем шығарма. Және желдірме жазып аламыз. Бұл күйден ұлттық рух айқын көрінеді.
Қазақта қобызбен орындалатын күйлер өзінше бір төбе. Қобызды қасиетті музыка аспабы санап, ерекше қадір тұтады. Ерте дәуірде өмір сүрген Қорқыт бабамыздан бастап, 19 ғасырдағы Ықылас Дүкенұлына дейінгі қобызшылардың есімдері ел есінде. Ықылас Дүкенұлының Қорқыт күйі, Қамбар күйі, Бес төре, Жезкиік, тағы басқа қобызға Ықылас Дүкенұлын жазып аламыз. Қорқыт, Қамбар, Бес төре, Жезкиік арналған күйлері танымал шығармалар. 19 ғасырдың екінші жартысы қазақ музыка өнерінің гүлденген дәуірі болды. Қазақтың әні мен күйін зерттеген орыс ғалымы Потанин бұл кезең туралы «Маған бүкіл қазақ даласы ән салып тұрғандай болып көрінеді» деп, қазақ музыкасына деген сүйіспеншілігін жасырмаған. Ал енді балалар, біз бейне материалды көрдік. Енді біз осы бейне материалдан кейін конспект оқимыз. Осы конспекттен кейін біз тапсырмалар орындайтын боламыз. Ал енді балалар, конспектті оқып болсақ, тапсырма орындауға көшеміз. Бірінші тапсырмамыз тест түрінде болады. А, Б, С деп таңдасаңыздар болады. Бірінші сұрақта 19 ғасырда қазақтың киіз қай қалалардағы этнографиялық көрмелерге қойылды. Және екінші сұрақ А, Б, С деп таңдаймыз. Келесі сұрақтарға үшінші, төртінші, бесінші сұрақтарға жауап береміз. Осыған жауап бергеннен кейін келесі тапсырмамызға көшеміз. Екінші тапсырма күйшілердің шығармашылығын тауып сәйкестендіру. Оны біз балалар бөлімі сайтынан аламыз. Не балалар? Күйшілердің шығармашылығын тауып сәйкестендіру. Және біз бейне материал көргенде айтты. Ықылас Дүкенұлы, Дәулеткелді Шығайұлы, Тәттімбет Қапұлы және Құрманғазы Сағырбайұлы бойынша қай еңбекті кім жазды? Дәптерлерімізге сәйкестендіреміз. Жазып қоямыз, кімдікі екенін. Осыны сәйкестендіріп болсақ, кесте сәйкестендіреміз. Үй тапсырмасы балалар. Қазақ халқының мәдениеті туралы сөздерін жалғасын тауып, күйшілердің шығармашылығының жалғасын табасыздар. Оны мен сіздерге классрумға жіберемін. Рефлексия өз жетістігіңді бағала. Бүгін қалай сіздер сабақты түсіндіңіздер, өздеріңізге қандай мағлұмат алдыңыздар. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.